Алғыр жігіт ақылына қарай іс қылар. Олақ жігіт оңай жұмысты күш қылар. Бүгін бізге келген қонағымыз алғыр ма әлде олақ па екенін асханамызда сынайтын боламыз. Таныстыруға рұқсат етіңіздер. Азия тобының мүшесі Ербол Шарипов бүгін бізде қонақта. Қош келдіңіз. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, ХИТ-ТВ арнасының тұрақты көрермендері, тыңдармандар. Негізі қатты айттым, алғыр жігіт қалай дедім? Алғыр жігіт ақылына қарай іс қылар, олақ жігіт оңай жұмысты күш қылар дейді. Яғни негізінде мен жаңағы тамақ істеуге неге онша жоқпын, бірақ дегенмен де бүгін енді бір тамақ істеп беріңіз дегеннен кейін сәл не қылып жатырмын, ниет қылып бір көрейін деп жатырмын бір жағынан. Негізі бізде Қызылорда жақта айтады, мына қатын жұмысында нең бар деген сияқты. Яғни асхана ол әйел азаматтардың жұмысы. Иә, әйел азаматтардың жұмысы ғой, сондықтан біз енді онша аса тамақ жасауға үйде ас үйде негізі онша көп тек қана тамақ жеуге ғана кірмесек, былай тамақ жасауға аса қатты кіре қоймаймыз. Енді ештеңе етпес, бүгін енді сіздің бағыңызды сынайтын боламыз, қалай ас дайындайтыныңызды көрейік. Енді бүгін қандай тамақ дайындаймыз? Негізі барлығымыз сол етті жақсы көреміз ғой. Ет енді қазақтың ұлттық тағамы болғаннан кейін, бірақ дегенмен де күнде ет жей бергеннен ол денсаулыққа бір зияны бар, тиетін. Сондықтан көбірек сорпа ішу керек та. Барлық адамдарға айтатыным, барлық достарымызға айтатынымыз, ағайындарға айтатынымыз сол, негізі көбінесе сорпа тағамын ішіп тұру керек. Яғни сұйық тағамдар. Міндетті түрде күніне бір рет. Түскі ас кезінде. Сонда ғана адамның денсаулығы бір қалыпты болады. Сонда көбінесе жаңағы көп жаңағы ауыл жақтарда болсын, қос жақтарда да болсын, қалада да болсын, барлығын тез семіріп кететіні, немесе жаңағы инсульттан, немесе барлығы кетіп жататындығы сол негізі тек қана майлы тамақ жібергеннен деп ойлаймын. Екінші тамақ деп жатамыз ғой, екінші тамақ жегеннен сұйық емес. Көбінесе көп қуырылған майлы тамақтарды көп жейміз ғой. Екінші тамақ дедіңіз ба? Иә, екінші тамақ. Көбінесе сорпаға мән бере бермейді, көп жағдайда байқаған. Соған негізі көбірек мән бере керек. Сондықтан бүгін енді бір жағынан насихат болсын деп сорпа тамақ тағам жасауға бел буып отырмын. Құдай қаласа көрейік қалай болады. Иә, қалай болатынын көрейік. Енді бүгінгі дайындайтын тағамымыз сорпа болды. Енді бізге қандай заттар керек екенін көрерменге және бізге түсіндіре өтіңіз. Иә, әрине көбінесе жаңағы көкөністер көп болу керек қой, дәмі кіру үшін. Сондықтан міне картоп, сәбіз, тәтті бұрыш, қызанақ, жуа, пияз деп жатады, бірақ біздің Қызылордада жуа дейді. Сосын сарымсақ. Иә, сарымсақ. Одан кейін енді мына көбінесе көкшөптердің барлығын көп қолдану керек. Негізі осы көкшөп қан құрамына да, қан айналымына да көп әсер етеді осы көкшөп негізі. Көбірек қолдану керек. Денсаулыққа пайдалы дейсіз. Өте пайдалы осы. Өте пайдалы, бүгін өте көп жейтін сияқтымыз осы пайдалы затты. Өте дұрыс, өте дұрыс. Кірісеміз ғой. Иә, жұмысқа кірісейік. Аға, не істеу керектігін сіз айтып отырыңыз. Мен сізге шет шетінен көмектесуге дайынмын. Негізі мен бар қояйық, етті сіз тураңызшы. Мына етті мен турайын, иә? Етті сізге берейін. Бағана ет турай аласың ба деген сұраған сөзіңіз жаман еді негізі. Сұраған сұрағыңыз. Бірақ қандай үлкенірек қылып тураңыз, иә? Бізге жарты ет жеткілікті болар, иә? Мүмкін. Әлде барлығын тураймыз ба? Жарты ет. Барлығын тура салыңыз, иә, бірақ еттің артықшылығы болмайды ғой. Негізі көбінесе барлығымыз салмақ алуға бейім тұрамыз ғой. Сондықтан мен қамыр жаңағы немесе жаңағы қамыр тектес тамақтарды көбінесе негізі азырақ қолдану керек сияқты. Адамның көп не алуы углевод деп жатады ғой. Иә, соны семіртуі сол тағамдарға байланысты екен. Сондықтан бұл жерде біз тек қана сорпа мен көкөністерді ғана араластырайық, ал қалған жаңағы нелерді қамырды қоспай ақ қойған дұрыс деп ойлаймын. Өзім де қазір соңғы уақытта мүлдем қамыр жеп жүрмін, тек қана тамаққа енді нан мейрем қойғанбыз ғой біз кішкентайымыздан. Иә, сондықтан тек қана осы көкөніс пен еттен тұратын ғана сорпа дұрыс деп ойлаймын. Дұрыс. Ал Ербол, сіздің айтуыңызға қарағанда тағамды түрлі түрлі талғап жейді екенсіз, қамырмен былай жеу керек, соған қарағанда сіз диета ұстайсыз ау, дей ме? Соңғы уақытта ғана ұстап жүрмін. Негізі осы диета деген нәрсені қою керек қой деп жүрген тұғым. Дегенмен де енді есейген сайын бәрібір адам толуға бейімдірек келеді екен.
Сондықтан сәл осы да диет ұстамасаң да, маған бір кісіні айтқан оладын, сонда диет оқтым. Бәрі сендер диет ұстай алмайсын, бірақ дегенмен де ет жей бер. Бірақ қамырдан сәл алыстау болды деді да. Қамыр, яғни негізі диет ұстаған кезде көбінесе нанды да жеуге болмайды деп жүрді. Ұн тағамдарын жеуге болмайды. Ұн тағамдарын жеуге болмайды, бірақ дегенмен де қаранан бар ғой. Қаранан өте жақсы. Мен тамаққа тек қана екі түйір ғана қарананды қолданам. Тамақ жеп отырған кезде нанға үйреніп қалғанбыз ғой барлығымыз. Бірақ сол қаранамен жесе болады негізі, оның ешқандай зияны жоқ жаңағыдай. Ұн тектес тамақтардан. Дұрыс айтасыз. Жалпы барша қазақ елін дүрліктірген Ринаттың ең соңғы болған оқиғасы болатын, иә? Барша қазақ елін кәдімгідей бір күнде ғаламтор бетінде Ринаттың қал жағдайына көмектесу үшін көптеген іс-шаралар жасалды. Ал дәл қазір Ринаттың жағдайы қалай? Қазір келіп отырмын сол Ринаттың. Негізі жағдайы құдайға шүкір жақсы. Біз дегенмен де мына ғаламтор желісіне шығарып жеген себебіміз қан керек деді ғой. Төртінші топтағы жаңа положительный қан керек деді. Содан кейін енді бір досымыз айтты, енді барлығымыз сұрауымыз керек шығар халықтың кімде қаны сол төртінші топтағы, барлығымыз соны ұйымдастырайық деген соң ғана ғаламторға шығардым мен. Содан кейін барып кетті ғой дүрлік. Дегенмен дүрліктіреміз ба деген, дүрліктірмей ақ қояйықшы деген болған. Бірақ енді сол амал жоқ, сондай қадамға бардық. Бірақ қазір құдайға шүкір Азизаның да жағдайы жақсы, Ринаттың да жағдайы жақсы. Өз көзіммен көргеннен кейін айтып отырмын, құдайға шүкір. Бірақ Ринатқа тағы да бір ота жасалады қолына. Ашық сынық қой, сондықтан қолын дұрыстау керек. Сүйегі әлі орнына келмеген Ринаттың. Бірақ құдайға шүкір әйтеуір барлық ең қиын сәттер, ең қиын жағдайлар уже артта қалды. Ең бастысы барлығы жақсы, Ринат өз қалпына келді, Азизаның да қалы жақсы. Енді біз пешімізді қосып табына қоя берейік, етіміз, өйткені біздің етіміздің пісуі өте жақсы істеп жатырмын ғой негізі. Жоқ, негізі барлығы орынша, асықпаған дұрыс. Негізі сіз жаңағыны айтып өттіңіз, негізі өмірде асықпаған дұрыс. Асықпай барлығын бірте-бірте жасай бергенде ол бір жақсылықтың нышаны. Мүмкін асықпай істегеннен біздің тамағымыз қазір шынымен өте дәмді, дәмі ерекше болып шығар деген ойдамыз. Ал жалпы сол оқиғадан кейін, жалпы оқиға дейін Ринат көбінесе отбасылы екенін жасырып жүрген тұғын. Енді ол оның барлығын өздері өзі телеарнадан айтты ғой. Бірақ енді бұл жерде менің жеке өмірім емес. Мен оны Ринат қазір құдайға шүкір жақсы ғой, енді сауығып шыққаннан кейін өздеріңіз сұрай жатарсыздар. Ол мен айтатын дүние емес деп ойлаймын. Әркімнің өзінің жеке өмірі бар, әркім өзінің жеке өміріне өзі жауапты, өзі жауап береді ғой. Сондықтан сұрақтарыңыз болса сол кісіден ғана жауап аласыздар. Дұрыс. Ал сізде ондай құпиялар жоқ па? Құпиялар болғанда енді қандай құпия? Отбасылы емес пе? Отбасылы құпия деген сияқты жеке өмір. Жоқ, енді біраз уақыт жүргенбіз. Халықтан келді. Құдайға шүкір ұзақ уақыт бірге араласамыз. Құдай қаласа жақында енді мына жағдайдан кейін Құдай қаласа той болатын шығармыз деген үміттеміз. Құдай қаласа жақын арада той болып қалар деген үміттеміз. Тамаша. Алдағы уақытта барлығы той, барлығы қуаныш болсын. Ең бастысы сол. Ең бастысы сол. Табамыз қызды, майымызды қазанға құясыз. Иә, сұйық майды құйып қойдым. Иә. Енді етімізді сала берсек болады, иә? Сіз дұрыс сұрадыңыз ғой. Иә, дұрыс сұрадыңыз, иә. Әдейі майдалап ұсақтап тұрадым, өйткені тезірек пісу үшін. Негізі біздің арамызда Ринатымыз жақсы дайындайды тамақты. Иә, Ринат бұған дейін біздің бағдарламаға келіп өзінің шеберлігін көрсетіп кеткен тұғын. Шынымен Ринат ол кәдімгідей өзінің аспазшымен дайындайды. Бірақ Нұрсұлтан екеуміз енді біз мұнша тамақ дайындауға жоқпыз, бірақ дегенмен де тамақты жақсы жейтін сол екеуміз. Иә, негізі Ринат келген кезде кәдімгі өзінің бір ерекше рекордын қойып кеткен тұғын. Ол тағамды тез аралықта тез дайындап үстінен салатымен қоса жасап кеткен тұғын. Иә, ол ондай жағынан өте керемет енді. Нағыз шебер аспаз жігіт екен. Иә. Ал дәл қазір қымбатты көрермен, біздің етіміз әдемдеп тұрып піскенше сіздер біздің арнамыздан алыстамаңыздар.
Эфирде «Жүрек жалғайық» бағдарламасы. Дәл қазір біз етімізді қуырып жатырмыз. Ербол Мырза сәбізін әдемілеп тұрып тура үстінде. Мен пиязға кірсейін, е? Көзімді ашты, жылататын соң. Негізі бұл пиязды саған тұру керек негізі. Еште кетпіз, мен турап тасайын пиязды. Мына мен жасап отырған тірлігімді көріп күлет шығар шеңген. Жоқ, негізі ешқандай күлудің қажеті жоқ, жақсы жасап жатсың. Жоқ, енді өмірде бұндай көрмеген ғой мен үйде жасаған. Яғни сен үйде мүлде тағам пісірмейсің, е? Мүлде. Мүлде. Ал бұған дейін бойдақ кезіңде? Кішкентай кезімде ғана, бойдақ кезімде де мен енді көбінесе үйде адамдар бар ғой. Барлығы жасап жатады, қарындасым жасайды. Немесе достармен тұрған кездерде достар жасайтын, бірақ мен ешқашан да ас үйге барып тамақ жасаған емеспін. Мен жасадым кішкентай кезімде ғана тек. Енді анам әкесі жалғыз өсіп жүрді ғой енді. Жұмыстан шаршап келеді. Сол кісінің көңілін жаңағыдай алау үшін, бір жағынан не алау үшін сол көп тамақ дайындайтын сол кезде. Ол енді бірақ 3-ші сыныппен 9-шы сынып арасында болған. Одан кейін мүлде тағам. Әйтеуір Ринат жақсылап тұрып тамақ пісіреді. Мен ойымша. Бір жаққа бақпасақ енді Ринат жаса дейміз енді біз тек. Сол бір енді жақсы есімде қалған Ринатпен ең бірінші біз топ болып құрылып жатқан кезде бейнебаян түсіріп алғанбыз Шымкент қаласына. Сол кезде көкөністер мен еттен бір жақсылап тұрып турап пісірді енді қуып. Ринат. Иә, Ринат. Сол кездегі продюсеріміз бол тез болыңдар, жүріңдер, тезірек жүріңдер, қазір кетуіміз керек, көлік кеп тұр деп ана тағамды бір екі ақ түйірін аузыма салып үлгірдің ба, сол дәмі әлі есімнен кетпес, сол тағамды жей алмай кеткенбіз. Сол неге Ринатқа қайтадан сеткізбеске сол тағамды? Жоқ, ол әрбір жасағанда бір қайталанбайды ол негізі, бірақ жақсы жасайды ғой. Дегенмен де ана егерде мүмкін сол жерде жегенде есте қалмас па еді, бір или жей алмай кеткеннен кейін ба білмеймін ғой, енді сол қатты есімде қалыпты сол тағам. Жейміз көкөністермен жаңағы неден жасалған, еттен жасалған тағам болатын. Соны әлі есімде, соныда ше. Бірақ сосын енді көбінесе Ренаттың сосын тағы да бір үйінде болған кезде бір балық пісіріп берген. Жай ғана андай қылтанағы көп, орысша карась дейді ғой. Иә. Қазақшасын енді білмей тұрмын қазір арасында да. Сол енді бір былай қарағанда еті де жоқ балық қой, бір аса еті жоқ. Соны бір қуырып берді. Манная крупамен ба сондаймен. Сол да есінде қалған, енді білмеймін, бір жақсы дайындайды. Иә, Ринат шынымен асхананың шебері. Иә, ол негізі айта тұрмын ғой, Ринат не алған, Ринат түсе келіп кеткен екен. Ол маған айтып берді кейін, маған жаңа айтады ғой, осы бағдарламаға баратырмын деп. Ол айтты, мен 20 минутта жасап кеттім. Иә, нағыз рекорд деп айтып жатамыз ғой, шынымен рекорд қойып кетті. Иә, мен шақырдыңыз да біздің арамызда, Ринат жақсы дайындайтын еді ғой десем, ол келіп кеткен де. Көрейін енді деп, бір қызық болсын деп. Өмірі бағдарламалардан көріп жатамыз ғой. Бар нелерден, арналардан да нелерден, енді бірақ осыған келу бір жағынан қызықты болды. Көрейінші осы бір ел алдында тамақ жасап. Қалай болады екен, мен сәбізді қалай турайды екен. Иә, дұрыс, өмір болған соң негізі барлығын көру керек, барлығын жақсылап тұрып қадам басып көріп тұрған дұрыс қой негізі. Иә. Сол күні сіздер бейнебаян түсірмек болдыңыздар, иә? Иә. Ал қандай әнге? Енді Оқпан Жолдасов ағамыздың «Жаным» сөзі Ренат Зайтовтікі болатын. Сол әнге бейнебаян түсірмек. Ал негізі бұрыннан жоспарлап келе жатқан, сол әйтеуір бір сол әннің бейнеклип түсіруіне бір білмеймін, әйтеуір бір жолды болмайды да жүр. Мүмкін енді бір өте жақсы дүние ма, көптеген нелер керек болған соң ба білмеймін енді. Бірақ дегенмен де әлде де соған түсіреміз деген алдағы уақытта бір жоспар бар. Әлде де жоспарда бар. Өте керемет лирикалық ән. Біз көбінесе енді білесіздер ғой, барлығы жан жақта енді лирикаға толы, жылаңқы әндер көп деген болған соң енді біз көбінесе көңіл көтеретін әндерге көбірек мән беретінбіз. Сол мысалы «Қырманға кел» әнінің бейнебаяны, «Махаббат аралы» әнінің бейнебаяны. Көбінесе сол әндер телеарналардан көрсетілді ғой. Енді соған енді барлығын осындай бола бермесінші деп жаңағы лирикаға түсіреміз деп ойлағанбыз. Осы ән жақсы келіп тұрған болатын, өте жақсы керемет ән. Енді барлығы тыңдай сала, енді бір
жақсы екен деп қоя салған адам көрген жоқ, барлығы жақсы екен деп барлық қалалардан да жаңа достарымыз ғаламтор желісінен алып тыңдап жатырмыз деп барлығы өзіміздің әріптестеріміз де осы әндерін керемет деп айтқан соң енді біз осы әнге түсірейік деп шешім қабылдағанбыз. Құдай қаласа болашақта әлде де түсіре жатармыз. Ешқандай оқыстан иә ештеңе етпес, алдағы жоспарда одан да екі есе жақсылап түсіп шыға ма деген. Ал бұл жыл емес алдыңғы жылы жасаймыз деп белгілі болғанбыз. Бір жолы болмай қалды келе жатыр. Енді мүмкін жақсы, өте жақсы дүние болатын болған соң қиындатып жатыр ма білмеймін енді. Мен енді көптеген нелер ғой, ойлар ғой. Құдай қаласа дегенмен де сол әнге түсіреміз деп әлде де бағыт ұстап отырмыз. Ал сол әннің бір шумағын дәл қазір бізге шырқап берсеңіз қалай болады екен? Енді Нұрсұлтан жан әнді айтардың алдында сен біртіндеп пияз, қызанақ, картоп, сәбіздерін жәймендеп сала бересің. Иә, кезекпен сала берейін. Кезекпен сала. Ал ереке, сіз ән шырқап жіберіңіз, иә? Жарайды. Ал кеттік. Ербол Шариповтың орындауында ерекше жаңа әндері. Жаным, жанарың таңдай, жаным, аралың шалдай, саған ұшқым келеді. Жаным, амалым қандай. Өстіп бітетін болатын. Тамаша, бұл шынымен нағыз лирикаға толы өте керемет ән екен. Мен бұл әнді естігем негізі. Ғаламторда бар ғой, иә? Иә, естігем шынымен. Өте тамаша ән. Аты қалай? Жаным деп аталады. Жаным деп аталады. Егер біздің көрермендерімізге ұнап қалса, осы әнді ғаламтор арқылы табуларыңызға болады. Әбден. Енді біз қызанақты саламыз, иә, үстінен. Иә, мен негізі бар ғой, мына тамақты былай істеген емеспін, бірақ тамақ ішкен кезде осылай осылай туралдыратын, солай тұрып жатырмын. Өзіңіздің бір қиялыңызға байланысты тұрып жатқан сияқтысыз ба? Жоқ жоқ, көргенімді істеп жатырмын мен. Араластырайық. Енді бізге енді біз картопты саламыз, иә, үстінен. Немесе сәбізді ме? Жоқ, картоп сала беріңіз. Картоп салып даярлай берейік, иә. Біртіндеп қоя беріңіз. Мынау жеткілікті болар бізге. Қалған картобымыз көбінесе кейінге қалдыра салармыз. Қазанымыз жеткені кішкентай. Қатты бұрышты бар ғой, көбірек тұру керек тағамға. Бұның өте пайдалы жақтары көп. Иә, тағамның бір ерекше дәмін келтіретін ол тәтті бұрыш, иә. Яғни болгар бұрышы деп жатамыз. Керек емес заттарды алып тастайын. Ербол, бір жылдары болгар бұрышы, болгар бұрышы дейді барлығы, бірақ мүмкін Болгарияда көп семалді білмеймін ғой енді, бірақ дегенмен де бір болгар бұрышынан көрсе тәтті бұрыш дұрыс сияқты. Барлығы айтып жатады ғой, деймін болгарлар енді бұны болгарларда ғана бар емес шығар, бұл енді басқа жерлерде де болған шығар деп ойлаймын. Негізі менің ойымша бұл болгар бұрышы біздің Қазақстанда да өсіріледі сияқты. Иә, иә. Сондықтан да Қазақстан бұрышы деп те айтсақ болады сияқты. Мен көмектесейін, бер жақ шетінен ыдысымыздың аузын жабайық кішкене. Естісең, қай болгар бұрышын турайын? Тұрай беріңіз. Мынаны тұрай берейін ба? Осы жете ма маған? Иә. Майдалап. Майдалап, майдалап тұра берейін. Ербол, бір жылдары сіздердің хит болған әндеріңіз ғажайып күй. Қазіргі таңда барлық Алматының емес, барлық Қазақстанның караокелерінде бір ерекше орында тұр. Ал барып бір шырқайтын кездер бола ма сол әнді? Өздеріңіз барып, басқа біреу емес, өздеріңіз, кәдімгі Ербол, Ринат, Нұрсұлтан үшеуіңіз барып. Жоқ, негізі осы әнге байланысты айта кетейін. Осы әнді айтып жатады да көбісі. Кездескен адамдарда барлығы біз мектепте айтатынбыз. Немесе жаңағы мектеп бітіріп жатқан кезде, немесе колледжге түсейін деп жатқанда, сонда өзіңді бір кәрі сезініп кетесің. Барлығы біз гитарамен айтатынбыз дейді да. Соған қарағанда енді өте халықтың көңілінен ерекше орын алған ән. Иә, дұрыс айтасыз. Ғашықтардың гимні болды деп жатыр. Менің де есімде бар ол ән. Мен үшін мектеп бітіріп жатқан кезде ең басында сол ән тыңдаған тұғым. Ең бастапқы мелодиясы бала басталатын. Қалай өзіңнен қалсам, сол ән шынымен сол кездің бір хиті болды біз үшін мектеп бітірген жылдары. Иә, әңгімені жалғастыра беріңіз. Негізі караокеге көп барам деп айта алмаймын. Өйтіп айтсам өтірік болып кетеді. Бірақ дегенмен де бір ақ рет болған.
барлығымыз бір қыдырып барғанбыз. Бірақ енді өзің әніңді барлық сахналарда, барлық жерлерде айтып жүрсің ғой. Көбінесе басқа әндерді айтамыз, бірақ ғажайып күйдің жаңа сен айтып отырғандай караокелерде ерекше орында тұр деп көп ғаламторда байқаймын. Барлығы сол айтады. Сосын жаңағыдай көптен танысып жатқан жігіттер, жаңадан танысып жатқан адамдар болсын, қыздар болсын, барлығы сол караокеде осы әнді айтқанды ерекше жақсы көремін деп айтып жатыр. Соған қарағанда енді айтылу оңай, халыққа жақын, негізі сондай ән болып тұрған шығар енді. Енді бұл әннің негізі тарихы енді зор, енді өзін көптеген айтып жатады. Негізі Нұрлан Әлімжановтың әні ғой. Нұрлан Әлімжановтың әні. Нұрлан Әлімжановтың әні. Сол актердің әні ма деп таңғалып жатады көбінесе. Иә, сол әкесі жазған сөзін Баянғали Әлімжанов, әнін жазған Нұрлан Әлімжанов. Негізі барлығымыз өнер академиясында оқыдық қой. Ол кезде мен енді Азияға келмеген кезім, ол кезде Нар болатын топтың аты, Нұрсұлтан, Азамат, Ринат. Сол жігіттер Нұрлан әнді алып келген, тыңдаған, сол жерде көбінесе көптеген жаңа өңдеулер жасаған, жаңа дегенде мысалы кім Азамат ойлап тапқан екен. Сосын енді Нұрлан өзінің бағытымен кетеді, мен келемін де топқа, сосын Азия боламыз. Сол Азия болып сол әнді жазып, мен алдында жазып қойған ғой, Нұрлан досын алып тастапты, одан кейін менің досым жазды. Бірақ енді халыққа қарай кетті, бірақ ол кезде ғаламтордан аса ғаламтор бар, бірақ дегенмен ғаламтордан көп тарамайтын. Ол кезде ұялы телефон, блютуз. Ұялы телефондардан, блютуз арқылы көп тарап кеткені. Оған да бейнеклип түсірген себебіміз, көптеген көшеде кетіп баратсаң да, қай жерде болсаң да ұялы қалтафондардан көп естідім. Сосын жаңағы продюсеріміз барлығымыз келісіп сол әнге бейнебаян түсірейік деп ұйғардық. Сосын сол әнге бейнебаян шықты ғой енді 2005 жылы ма. Сол жылдары ең бірінші Хит ТВ арнасынан сол ән. Мен сәбіз салып жүрейін. Айта беріңіз. Хит ТВ арнасынан бейнебаян берді да. Енді осы көбінесе сол қалтафон ұялы телефондардан тараған, бірақ ең бірінші бейне бай осы Хит ТВ арнасында көрсетілді. Енді біздің соңғы нүктеміз қалған сияқты, иә? Иә. Біз тұрамаппыз ғой. Бұны ең соңында турап, кәдімгі тірідей салсақ қалай болады пісіргенше? Әлде оның алдында да бір кіші керек. Оның алдында да болатын болса, шетінен алып тура берсеңіз болады негізі. Мен сізге алып бере берейін. Ал мен оған дейін сорпамызды құяйын ішке. Қымбатты біздің көрермен, дәл қазір ең соңғы нүктесі, біз сорпаны ыдысымыздың ішіне құямыз. Қазанымызға құйдық. Енді бір араластырып жіберейік, және үстіне тұз бен бұрыш саламыз, иә? Тағамның дәмін келтіру үшін тұз бен бұрышты саламыз. Мұна тұз жеткілікті болар. Ал дәл қазір біз Аскүлік пен Ақжелкенді бірге қосып жібереміз бе, әлде қалай? Иә, қосып жіберейік. Ана жаққа сәл сіңу керек қой, дәмі болу керек қой. Біз енді тағы да бір нелер болатын еді, бір дәм шығаратын қоспалар. Дәмдеуіштер. Дәмдеуіштер болатын еді. Соны енді көбісін мына жерде алдыра алмады, бірақ дегенмен де сондай нәрселерді көбірек қосу керек. Сол кезде нағыз сорпаның дәмі келеді сияқты, иә? Иә, дұрыс айтасыз. Өзбек пловына мысалы зіра деп айтып жатады ғой, соны көбірек қосатын. Бізде Ринаттар жаңағы сондай нелер ғой, сондай қосамыз, сондай алдыртып бір жаңағы үйде бір не жасайтын болса, басымыз қосылып қалып тағам жасайтын болсақ, иә, сондай. Жоқ, енді бұл айтып отырғаным ғой сол. Иә, сондай бір дәммен бір ерекше дәм келеді. Ал енді бізге қанша уақыт керек бұл сорпамыздың пісуіне? 30 минуттай керек шығар. 30 минут жеткілікті олар. Иә, қымбатты біздің көрермен, дәл қазір біздің сорпамыз піскенше сіздер біздің арнадан алыстамаңыздар. Эфирде жүрек жалғайық бағдарламасы, ал бізде бүгін қонақта Азия тобының мүшесі Ербол Шарипов мырза. Соған қарағанда біздің асымыз дайын болған сияқты, иә? Көрейік енді. Бір көрейік. Ыдысымыздың, қазанымыздың аузын ашып. Оған енді бірінші рет демей ақ қояйын. Дейсі жақсы пісті. Пісті ау. Көрейік, көрейік, көрейік. Иә, асын өшірейік. Менің ойымша Ербол, сен қорқып тұрған сияқтысың. Енді әрине, көптен бері
сыныпта оқып жүрген кезімде жасадым ба соңғы рет, содан бері енді бірінші рет жасағаным ғой. Сондықтан енді көрейік не болса да. Көрейік енді ыдысымызды. Мен қойымша дәмді сияқты түрі кәдімгі әдемі. Бүгін барлық көкөністер не салып соның дәмі шықты, әдемі болатын шығар енді бірақ. Міндетті түрде әдемі болу керек. Сен сонда соңғы рет сол 9-шы сыныптан бері әлі дайындаған жоқсың ғой тамақ, иә? Тоғыздан 8-ші сыныпта. 8-ші сынып? Тамаша. Сонда қанша бір 10 жылдың шамасы өткен сияқты ғой, иә? 10 жылдан аса енді. А, 10 жылдан аса? Иә. Топтың құрылғанда да 10 жыл болды, ол кезде мен академияны бітіргенім уақытым болатын. 8-ші сыныпта мен нешедемін? 8-ші сынып 13-ші жасағаным ғой. 14-13 жас қой. Міне, асымыз дайын. Ыдысымыздың аузын жауып қоя салайық. Екі түйе қара нан болса, екі түйе қара нан енді өкінішке орай жоқ. Бізде де кішкене диета деген ұстаным бар. Нан мүлдем қолданбаймыз. Иә, Ербол мырза, асымыз дайын. Енді не істейміз, дәмін көрейге. Бағана сен өзің айттың. Қамыр асағатты жеуге болмайды дедің. Сол себепті бізде нан да жоқ, болмағаны да дұрыс сөйлем дегізді. Кішкене дене пішінімізге де қарай жатайық қазір. Көрейік енді асты. Енді астың дәмін көрейік. Дәл қазір біз бұл сорпаның дәмін көрем дегенше, сіздер қалай дайындалған туралы ақпаратқа назар аударыңыздар. Қой етінен жасалған сорпаны әзірлеуге 1 келі қой еті, 6 картоп, 2 пияз, 2 сәбіз, 2 болгар бұрышы, 4 қызанақ, 2 сарымсақ дәмдеуіштер қажет. Аталған заттардың барлығы үлкен етіп туралады. Қазанға етті салып, жақсылап қуырамыз. Қуырылған соң су құйып, көкөністерді салу керек. Шынымен дәмді. Жақсылыпты. Тұзын да орынша салыппыз. Иә, ол өте. Еті де жұмсақ. Мөлшермен салыпсың тұзды. Керекті мөлшермен. Шынымен, Ербол, мен көмеше сен соңғы рет 8-ші сыныпта емес, соңғы рет кеше дайындаған сияқтысың, ода мақта. Жоқ, шын, өте дәмді. Мен өзімен алып берген қызы ғой. Өзіңе ұнаса, ол шынымен онда 100% сен бүгін біздің көрермендердің де менің де ойымнан шықтың. Енді ұзақ дайындадық енді, біз Ринатқа қарағанда. Иә, ұзақ дайындадық. Бағанағы кескен картобымызға қарағанда, соған қарағанда асықпай кестік, тағамды асықпай пісті, бірақ дәмді. Жақсы, рахмет. Өзіме ұнады бірақ. Иә, шынымен. Достар, бүгін тағы да бір бойдақтың ерекше тағам дайындағанының куәсі болдық. Шынымен, түрі өте дәмді. Егер де сіз де дәмін көрем десеңіздер, үйде жасап, барлығымыз бірге жүрек жалғайық, иә? Иә.